Риддер қаласында да жекеменшік тұрғын үй секторы 3 күн бойы сусыз отыр. Ауа райының әсерінен 2000-дай үйде су жүйесінен ақау шыққан. Күннің күрт суытуынан Хариузов гидроэлектр станциясында мұз қатып қалған. Қазір оны еріту жұмыстар жүріп жатыр. Соның салдарынан қаланы жерасты су жүйесіне қосуға тура келді. Бірақ ол мәселені қаншалықты шешеді? Коммуналдық түйткілді тілшіміз зерттеп көрген еді. Риддер қаласының коммуналдық жүйесі алғашқы аязға төтеп бере алмады. Өңірде әуелі қар жауып, кейін ауа температурасының 7 градусқа төмендеп кетуінен Хариузов гидроэлектр станциясының бассейнінде мұз кептелісі пайда болды. Салдарынан қаланың бір бөлігіндегі 2000-дай үй сусыз қалды. Вот так приходится наполнять, да? Да. Вот так от наполнять. Ну, без воды сидим. Другого выхода нету, да, никакого? Нету. Нету, поверьте. Это еще не первый рейс будет. Қыс мезгілінде ара тұра болып тұратын оқыс жағдайларға Риддер тұрғындарының еті үйренген. Олар ауыз суды көшедегі колонкалардан тасиды. В основном здесь вот. Суға кезек Киров көшесіне дейін болды. Кеше қаладан келе жатқанда кезекте тұрғандарды көрдім. Әдетте мұндай жағдай қайталанып тұрады. Коммуналдық апат бұл өңірде жыл сайын қайталанады. 2023 жылы Граматуха шатқалында қар көшкіні болды. Енді міне аязға байланысты мұз кептелісі пайда болды. Сумен қамтудың күрделі жүйесін қалпына келтіру үшін көп жұмысты қолмен атқаруға тура келеді. Туындаған жағдай адам қолымен жасалуы мүмкін бе? Мұны қалалық коммуналдық қызмет жоққа шығарды. Это природное явление в связи с погодными. Бұл ауа райының әсерінен туындаған табиғи құбылыс қардың көп түсуі мен температураның күрт төмендеуінен кейін қою масса пайда болып кептеліс тудырды. Қаланы сумен қамтуда резервтегі жерасты тоғанының көмегі көп, бірақ оның қуаттылығы бәріне бірдей жетпейді. Қысымның төмендігінен шағын аудандар мен жекеменшік сектор сусыз отыр. Жергілікті тұрғындар апаттың алдын алу үшін су құбырларын жаңғырту маңызды дейді. Говорила, что нам сети нужно менять. Мен тозық жеткен желілерді ауыстыру керек деп айтам. Бұған ешкімді кінәлауға болмайды, өйткені құбырлар кез келген уақытта жарылуы мүмкін. Риддер қаласында су құбырларының желісі 200 шақырымға созылып жатыр. 4 жыл бұрын тек 40-50% жаңартылыпты. Бүгінгі таңда қаланың инфрақұрылымы күрделі жаңғыртуды қажет етеді. Қарлығаш Қасиетова, Вячеслав Ветлугин, Дмитрий Пыхтин, Шығыс Қазақстан облысы, 24 KZ.